Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы, студия аудармада Шырын Қожбанова. Елбасы 4 күнге ұласатын мерекелік демалысқа қарай мешін жылын белсенді бастап, Ақордада 5 институционалдық реформаны жүзеге асыру жөнінде кеңес өткізді. Жиынға премьер-министр Кәрім Мәсімов, президент әкімшілігінің басшысы Нұрлан Нығматулин мен оның орынбасары Бағлан Малибаев қатысты. Әлемдік нарықтағы жағдайдың күрделігіне қарамай, еліміз былтырғы жылды экономикалық жақсы көрсеткіштермен аяқтаған. Президент әрбір министрлік пен әкімдіктер жүктелген міндетті мінсіз орындап, оған зор жауапкершілікпен қарауға жеттігін атап өтті. Сонымен қатар патриоттық акт қабылдауды жоспарлануда. Онда толеранттылық пен сенімді одан әрі нығайтуға қатысты қызметтің басым бағыттары көрсетілетін болады. Нұрсұлтан Назарбаев кездесу қорытындысы бойынша бірқатар нақты тапсырмалар берді. Әр ведомство өзінің шаруасын бітіріп, соны қадағалап отыру керек. Іс жүзінде реформаларды іске асыру мәселесі. Бірінші, мемлекеттік қызметті орнына келтіру реформалары. Екінші, сот жүйесінің әділеттігі менен халықтың барлық жағдайы менен әділ шешім шығару мәселесі. Үшіншісі, экономиканды индустриялау. Төртіншісі, ел бірлігін нығайту. Халықтың алдында есеп беретін үкімет деп 5 реформаны атадық. Осы 5 реформаның жөнінде енді нақты жұмыс басталады. Сыр өңірінде де отандық өндірістің өрісі кеңейіп, еңбек өнімділігінің қарқыны бәсеңдеп көрген емес. Қызылорда қаласындағы құрылыс жұмыстары жандана түсіп, баспанаға мұқтаж отбасыларға лек-легімен пәтер кілттері табысталуда. Бұл үлгілі үрдіс алдағы кезде де үдей түсетіні анық, өйткені индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында. Аймақта алғаш рет тұрғын үй құрылысы комбинаты іске қосылды. Кәсіпорын алуан түрлі үлгідегі бетон бұйымдар шығарады. Жаңа жылда жаңғырған қуатты комбинаттың өнімі өңірдегі баспана құрылысының 30% қамтитын болады, дейді мамандар. Зауыт толықтай неміс технологиясына негізделген бетон блоктар, қабырға баспалдақ және төбе жабындыларын түрлі көлемде жасауға болады. Құны 1,5 миллиард теңгеге шамаласқан жоба шеңберінде 60 жұмыс орны ашылды. Мамандар жаңа технологияның тілін тез меңгеру үшін шетелде тәжірибе жинап қайтты. Мұнай саласында жүгінде осындай зауыттар жинағамыз талай. Солардан бастап жинадық, нөлінен бастап. Әр ерінің өзінің размерін бәрін. Өзінің жүру несі қода тұрыс керуін барлығын үйреніп, оқуға барып келген балдар, дайын біз 100% осы жұмысты енді жемісін көреміз бе деп отырмыз осы. Комбинатқа қажет шикізаттың дені жергілікті жерден, сондықтан өндірілетін өнім де, одан тұрғызылатын баспана да айтарлықтай арзан болады, дейді мамандар. Комбинат жылына 35 мың шаршы метр баспана тұрғызуға қауқарлы. Біз болашақта енді каркасты тақта үйлерін салатын боламыз. Бұл жаңа технологиялық мәселеде. Ол үйлер қыста жылы болады деп күтіп отырмыз. Бұның бәрі есеппен, проектпен салынатын болады. Және де қазіргі салынып жатқан үйлерге қарағанда, бұл комбинаттан шығатын өнімдер 20%-ға арзан және тез. Бүгінде Сыр елінде жыл санап халық саны артып, тұрғын үй құрылысы қарқын алып келеді. Бас жоспар бойынша алдағы жылдары Сырдың сол жағалауын игеру басталатынын ескерсек, комбинаттың өніміне қашанда сұраныс бар. Алтындас Дәулетқызы, Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, 24 кезет, Қызылорда. Сонымен қатар еліміздегі ірі мұнай-газ кеніштерінде қазақстандық үлес те жыл санап аршындап артып келеді. Мұны отандық компаниялар қатарының қарасы көбеюінен айқын аңғаруға болады. Бүгінде біздің кәсіпкерлер машина жасау, құрылыс және оған қажетті материалдар шығару мен жүк тасымалы саласында көшбасшы мердігерлерге айналып үлгерді. Мереке күндерде тыным таппай теңіз кенішінде жемісті еңбек етіп жатқан құрылыс материалдарын шығарушы отандық компаниялардың біріне біздің арна тілшілері арнайы барып, жұмыс барысын бағамдап қайтты. Пластиктен жасалынатын есік терезелер мен бөлме аралық қабырғалар және өзге де арнайы тапсырыстарды сапалы дайындаушы цех мамандары өз ісінің нағыз шеберлері. Себебі бұларға теңіз кенішінде еңбек етіп жатқан шетелдік инвесторлар да, отандық мердігерлер де жиі тапсырыс береді. Қазір күнде біздің компания өзіміз терезе дайындаймыз, есік дайындаймыз, перегородка да жасаймыз. Күнде 10-12 штук дайын барамыз. Жаңа технологиямен бәрі. Бізде енді қазір заказ көп.
любой берген заказды біз жасай береміз қаз. Ал көршілес цехтағы шеберлер үйдің дайын қабырғаларын жасап шығарады. Ал бұған қажетті пенопласт пен қабырға жабдықтарын да толығымен өз цехтарында әзірлеуге қол жеткізген. Бұл панельдер бізде де екі түрі бар. Біреуі қаңылтырмен қапталған, ортасында жылтықшы пенопласттан жасалған. Сосын екіншісі фанерамен қапталған. Бұл бізде астанда жаңа тұрғын үйлерді құрылыстарды пайдаланамыз. Ал мына қаңылтырмен қапталған панельдерді мына балкандар, үлкен складтар, сондай нелерді құрылыс пайдаланамыз. Бұл екі кәсіпорында өз ісінің білгірі кәсіби мамандарымен мақтана алады. Өйткені бұлардың қолынан шыққан өнімнің сапасы жоғары болғандықтан ешқашан тапсырыстан тарылған жоқ біз дейді. Сондықтан болашақтарына да сенімді. Бекен Әлирахым, Әзілхан Уақитов, Амантай Мәтенов, Атырау облысы, 24 кезет. Енді жаған жаңақтарынан табалдырғымыздан енді аттаған 2016-шы мешін жылы Израиль үшін қаралы хабармен басталды. Тапа тал түсте Тель-Авивтегі дәмхананың қонақтарына оқ атылды. Шабуыл салдарынан екі адам көз жұмып, бесеуі ауруханада жатыр. Гизингов көшесіндегі жұрт аяқ астынан дүрлікті. Тель-Авивтің қақ ортасындағы Хасим тасырақанасынан оқ даусы естілген. Шлома Елюанды періштесі қаққан болар. Ол ғимараттан шыққан бетте шабуыл басталды. Қас пен көздің ортасында болған жайт төбесінен жай түсіргендей күй кештірді. Менің несие карточкамды сырақанадағы терминал қабылдамады. Сондықтан банкоматтан ақша алуға шыққан едім. Ол бұл жерден алыс емес. Оған жетем дегенше оқ дауысын естідім. Лаңкес оқиға орнынан суытып үлгерген. Оны іздеуге жүздеген полицей жұмылдырылды. Шабуыл салдарынан жазықсыз екі адам көз жұмып, бесеуі ауыр халде ауруханаға жеткізілген. Қас күнем алдымен дүкеннен шыққан, қолындағы сөмкеден қару алып шығып, оқ жаудыра бастаған. Қайтыс болғандардың арасында менің танысым бар. Ол осы сырахананың қожайыны. Өте қарапайым, мейірімді жан еді. Оның бұл өмірден өткеніне әлі де сенбей тұрмын. Сойқан салған содырдың кім екені де анықталды. Ол 28 жастағы Израиль азаматы Мухаммед Али Малхан болып шықты. Полиция қазіргі уақытта оның қай ұйымның мүшесі екенін анықтауда. Асқарбек Қазанғап, Динара Бектұрова, Ярослав Ясаев, 24 кезет, Израиль. Үндістанның Пәкістанмен шекаралас Пенджаб штатындағы әскери әуе күштерінің базасына әлдекімдер шабуыл жасады. Жергілікті ақпарат көздерінің хабарлауынша қаруланған қаскөйлердің саны төртеу болған. Олардың барлығының көзі жойылды. Сонымен қатар атыс кезінде екі үкімет әскері қаза тапқан. Әуе базасындағы ұшақтарды тексеріс кезінде олардың зақымданбағаны анықталды. Қазір аймаққа қосымша тікұшақтар келіп, базаны тінту әрекеттері жалғасуда. Тәртіп сақшылары жергілікті тұрғындарға үйден шықпауға кеңес берген. Алдын ала болжам бойынша содырлар Джиаш Емухаммед лаңкестік ұйымның мүшелері. Ал шабуылдың мақсаты 10 жылдан кейін жақсара бастаған Пәкістан мен Үндістан арасындағы қатынасқа сызат түсіруге бағытталғаны болуы мүмкін. Жаңа жыл басындағы қолайсыз күн райы Ирактың солтүстігіндегі Ханке лагерінде уақытша паналап жатқандарды әбігерге салды. Толассыз жауған жаңбыр мен ұйытқы соққан жел аймақты ми батпаққа айналдырып, шатырларды ұшырып жатыр. Мұнда паналап жүрген 16 мың адамның дені Синжар қаласының тұрғындары. Лаңкестер қолына өткен бұл шаһарды үкімет әскері қараша айында азат еткен еді. Дегенмен соғыстан кейін ғимараттардың сау тамтығы қалмағандықтан тұрғындар әлі орала алмай отыр. Менің 10 балам бар. Барлығы кішкентай. Жұбайымдан науқас болғандықтан жұмысқа жарамайды. Бүлдіршіндерім өте нашар күн кешуде. Көктемнен бері ішерге асты әзер тауып отырмыз. Газ да жоқ. Құдайшылығымды айтайын, өткен жылдың 18-ші ақпанынан бері бір көмек болмады. Ең болмаса шатыр да бермейді. Жарық деген атымен жоқ. Басқалар алып жатқан шығар, бірақ өз басым бір түйірде зат алған жоқпын. Ал елімізде Ақтөбе, Шығыс Қазақстан облыстарында бұрқасын соғып, жолдардың кей бөліктері жабылды. Төтенше жағдайлар қызметінің хабарлауынша Ақтөбе, Хромтау, Ташолының Белогорка кентіне дейінгі аумағы, сондай ақ Шығыс Қазақстан облысында Қарағанды, Аягөз, Бұғар және Күршім, Қалжыр, Ташолының кей бөліктерінде көлік қозғалысына шектеу қойылды. Әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет. Ақпараттар ағында бізбен бірге болыңыздар.